Сәлем қыздар, бүгін мен сіздермен өте жұмсақ әрі дәмді болып шығатын пирожкидің жасалу жолымен бөлісетін боламын. Міндетті түрде видеоны соңына дейін көріп, сіздер де дәл осылай жасасаңыздар, сіздердің де пирожкилеріңіз өте жұмсақ, дәмі тіл үйірердей дәмді болып шығатыны сөзсіз. Олай болса бастаймыз. Ең алдымен ыдысымызға ыстығырақ су құйып, үстіне май қосамыз. Мен де сорпаның бетіндегі майды осылай төкпей алып қалып саламын. Және үстіне тағы да қосымша салқындау су құямын. Сол кезде екеуін араластырғанда бізде қанжылым жылы су шығатын болады. Енді осы суымыздың үстіне тұз және қантымызды салып, сәл ерігенше жақсылап араластырып аламыз және қолымыздың көмегімен судың температурасын көретін боламыз. Суыңыз қатты ыстық болмағаны жөн. Ұнды міндетті түрде електен қосып саламын және ұнның үстіне осылай бір ас қасық дрожжды салып жақсылап араластырамын. Мен қамыр илегенде үнемі ең алдымен осылай қасықтың немесе шанышқының көмегімен араластырып аламын. Кейіннен қолымның көмегімен нанды басатын боламын. Жалпы бауырсақ болсын, пирожки болсын, кез келген қамырды басқанда мен нақты ингредиенттердің мөлшерін таразыға салып өлшемейді екенмін. Барлығын көз мөлшерімен жасаймын. Егер сіздерге қажет болатын болса, жақсы шығатын рецепті сіздерге описанияға қалдыратын боламын. Сол бойынша жасасаңыздар болады. Мінеки бізде қолға жабыспайтын осындай жұмсақ қамыр шығуы тиіс. Бетін жауып, тура 1 сағатқа жылы жерге қоямыз. Оған дейін картоплымызды пісіріп аламыз. Тура 1 сағаттың ішінде біздің нанымыз осылай жақсы көтеріліп шығады. Оны осылай бір басып, тағы да бетін жауып, тағы жарты сағатқа қалдыратын боламыз. Сол кезде сіздердің пирожкилеріңіз өте жұмсақ әрі дәмді болып шығады. Пирожкидің дәмін одан сайын дәмді қылу үшін қолдың сарымайына жуаны осылай қуырып аламын да, піскен картоптың үстіне салып, пюре қылып езіп дайындап аламын. Және дәміне қарай тұз бұрышын салуды ұмытпаңыздар. 1,5 сағаттың ішінде біздің қамырымыз жұмыс жасауға дайын тұрады. Өзіңіздің қалаған мөлшеріңізге кесіп, осылай нанды қолдың көмегімен дөңгелетіп дізіп алсаңыздар, сіздерге ыңғайлы болады. Қамырын барынша жұқа етіп ыссаңыздар, сіздердің пирожкилеріңіз өте жұмсақ әрі шикі болмай, әдемі болып пісетін болады. Осылайша біздің нанымыз да ысып болған соң, шамамен 1,5 ас қасықтан біздің дайындап пісіріп қойған картоплымызды салып, пирожкилерімізді түйетін боламыз. Барлығын жасап болған соң, міндетті түрде шамамен 10-15 минут аралығына бетін жауып қойып қоясыздар. Сол кезде сіздердің пирожкилеріңіз қатып қалмай, әдемі жұмсақ болып пісетін болады. Және де дайындап қойған пирожкилерімізді қызып тұрған табадағы майымызға екі жағын қызарғанша пісіретін боламыз. Достар, менің бұл видеом сіздерге пайдалы болса, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Және де менің арнамда түрлі оңай әрі қолжетімді рецепттер бар. Міндетті түрде тіркеліп алыңыздар. Осымен біздің пирожкилеріміз дайын. Назарларыңызға рахмет.